Назарларыңызға бүгінгі күнге арналған баспасөзге шолу ұсынамыз. Орталықтың жаңа ғимаратында болды. Егемен Қазақстан газеті дүйсенбі күні мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев, Назарбаев орталығы жаңа ғимаратында болып, нысанның негізгі өлшемдерімен танысты деп хабарлайды. Сонымен қатар Қазақстан президенті Назарбаев орталығы ғимараты елордамыздың жаңа бірегей нысаны болып табылатынын атап өтті. Бұл күллі әлемге белгілі архитектор Норман Фостердің туындысы. Мұндай орталықтар әлемнің көп қалаларында салынуда. Мысалы, ақш президенттері кітапханалар орталықтар ашып жатады. Бұл орталықта тәуелсіздігіміздің тарихы, әлемдік экономика мен саясат жөнінде зерттеулер жүргізілетін болады. Жастар отандық тарих саласында жаңаша білім алады және тілдерді үйренетін болады. Ғимарат биікте шолған көз жанарының пішіні тәріздес. Мен нысанды салуға атсалысқан құрылысшыларға, демеушілерге ризашылығымды білдіргелі келдім. Бұл ғимарат мемлекет қаражатын емес, жеке кәсіпкерлердің қаржысына салынды, деді мемлекет басшысы. Жыл меценаты анықталды. Айқын газеті Атырауда жыл меценаты балы өткізілді деп хабарлайды. Өңірде жүзеге асырылған білім, ғылым және мәдениет жобаларына қолдау көрсетіп, қаржылай демеушілік жасаған азаматтарға алғыс айтылды. Шараның ұйымдастырушысы жергілікті атқарушы билік пен жастардың қоғамдық бірлестігі. Жиынға ірі кәсіпкерлер, мәдениет және қоғам қайраткерлері шақырылған. Өңірге белгілі тұлғалардың шешімі бойынша медицина, ғылым мен білім, мәдениет пен өнер саласындағы соны жобалардың дамуына үлес қосып, жомарттық танытқан 10 адамға жыл меценаты атағы беріліп, арнайы төсбелгілер табыс етілді. Елімізде білім саласында жастарға, жағдайлары қиын азаматтарға көмек көрсетіп, қол ұшын созып жатқан азаматтар өте көп. Қазақ халқы өмір бойы осындай жүрек ашық, бір-біріне қамқорлық көрсеткен, қиын жағдайда қолын созған, қасында болған дейді жыл меценаты. Бизнес және құқық колледжінің директоры Нұрлы Айзиева деп хабарлайды газет тілшісі. Шахтер өз алаңында бірінші рет жеңілді. Алаш айнасы газетіндегі Шахтер өз алаңында бірінші рет жеңілді атты мақалада Қарағандының Шахтері Еуропа лигасының өз алаңындағы соңғы ойынын Астанада өткізіп, Грекияның Паук командасынан 0-2 есебімен ұтылып қалғандығы туралы жазылған. Биылғы жылы Чемпиондар лигасынан басталып, Еуропа лигасына жалғасқан Шахтердің Еуродотадағы бұл маусымы тәмамдалып келеді. Бұл Қарағанды клубының Еурокубок аясында өз жерімізде өткізген 6-шы кездесуі болатын. Кеншілер соның алғашқы 3-ін жеңіспен, ал кейінгі 2-ін тең аяқтап еді. Енді міне Астанада бірінші рет жеңіліске де ұшырады. Сонымен қатар Шахтер бірінші рет өз алаңында гол соға алмады. Өз жерімізде өткізген ойындарында Батэ, Скендербеу, Селтик секілді азулы клубтардың өздері Мокиннің осал тұсын таба алмай кетіп еді, дейді мақала авторы. Бүгінге осы, баспасөзден алыстамаңыздар.